Арма қадырменді ағайын, ырысты күні қолға алған істеріңіз берекелі әрі өнімді болғай. Қайырлы таң көрермен, ғалымдар адам нені ойласа, сол іске асады деген тұжырымды жиі айтады. Ал оның құпиясы өзіңізге деген сенімділікте жатыр. Әр істің оң нәтиже беретініне сену керек, кез келген қиындықтың шешіміне сену керек. Құрметті көрермен, бар арман мақсаттарыңыз орындалсын, Таңшолпан Алматы төрінен жалғасады. Жан, әңгіме арман дегеннен шығады. Биыл елімізде жастар жылы жарияланды. Қаңтар айында ел ордамызда форум өтіп, әр саланың дарынды өрендері жиналған еді. Бүгінгінің жастары арман мақсаттарын айтып, болашаққа нық қадамдарын бағамдаған болатын. Есімде берік. Әсіресе, Бүркіт шығыз Айшолпан Нұрғайыптың ел басының алдында сөйлеген сөздері жүрегіме жеткен еді. Сол сәтті бір еске түсіріп көрейікші. Қазақтың салт-дәстүрін оқып үйретеді. Орталықтар, әсіресе, соның ішінде бүркітшілер мектеп ашылса деген арманым бар. Айшолпанның арманы орындалды. Кеше Қазақстан Республикасы Ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев үкімет отырысында жастар жылында атқарылар негізгі шаруаларға тоқталды. Министр өз сөзінде елімізде жаттығу орталықтарын ашып, түрлі деңгейде жарыстар өткізіп қана қоймай, мәдениет және спорт министрлігімен бірлесе жұмыс жүргізу жоспарда. Осылайша ұлтымыздың көне өнерін Қазақстандағы этнотуризмнің маңызды әрі ажырамас бөлігіне айналдыру көзделіп отыр деді. Өте дұрыс бастама, барлық өңірде бүркіт баптап оны өсіру орталықтары ашылады. Ендеше құс төресі бүркіттің ерекше қасиеттеріне тоқталайық. Кезек тілшіміз Серік Жұмабекте. Халқымыз бүркітті батылдық пен батырлықтың, еркіндік пен бостандықтың, қайсарлық пен қайраттылықтың белгісі деп есептеген, оған аспан еркесі деп ат қойып, құрметпен қараған. Көрнекті ғалым Әлікей Марғұланның деректері бойынша ана тілімізде бүркітке қатысты 1500-ге тарта атауы мен сөз тіркестері, теңеу сөздер, мақал мәтелдер және халықтық даналық нақылдар бар. Көшпелі жұрттың ер жүрек ұландары аталмыш құсты балапан шағынан ұстап, асырап, қолға үйреткен, түз тағысымен тіл табысып, оған айтқанын орындатып, арқына көндірген. Бірақ құс баптау кез келгенге бұйыра бермейтін ұлы өнер екенінде өсиет еткен. Өйткені қыранның жүректілігі сонша ниеттенсе түлкі ғана емес, қасқырдан тартып қоңыраңның қай қайсысына да тайынбай түсе береді. Тіпті азықсырап ашу құсқанда иесіне де шүйлігетіні бар. Жалпы 5 жасқа толған мұзбалақты аң құсқа салуға болады. Бастысы баптау келісе жетіп жатыр. Бүркіт баптау түрлері мен тәсілдері. Томаға кегізу. Түз құсы өзінің тағылығына салып, бірден үйірлесіп кетпей. Сондықтан оны арнай жасалған тұғырға отырғызып, екі немесе үш күн ұйықтатпай. Одан кейін өздігінен көндіге бастай. Сылап сипау. Құс иесіне бауыр басу үшін оған зейін салып қарау керек. Түн ортасында болсын тұрып, сылап сипау қажет. Жемге үйрету. Алдымен бір кесегетке қант бүркіп, аузына салып жіберу керек. Осылай үйренгеннен кейін ат үстінде тұрып, етке шақыру қажет. Бұл оның адамға және атқа үйренуіне септігін тигізеді. Шырғаға тарту. Шырға құстың қанат құйрығының берік болуына септігін тигізеді. Оны құстың аяғына байлап қояды. Құсбегілік бекзадалықтың, кербездіктің белгісі. Жұрт арасында қақпан құрған жатып алады, мылтық ұстағанның сілесі қатып алады, бүркіт салған қазыққа батып алады деген тәмсіл бар. Бұл да болса, жарты ғасырда өмір сүретін түз тағысының саятшылық пен аңшылықта айрықша орны бар екенін аңғартса керек.